баршаңызға қайырлы күн каналыма қош келдіңіздер бүгін осындай жұп жұмсақ болып сетін дәмі деген ерекше және ең бастысы үйдегі қарапайым ингредиенттерден жасалатын черепаха тортын жасаймыз қажетті ингредиенттерді описанияға жазатын боламын алдымен жұмыртқаға қантты салып жақсылап миксермен немесе блендермен ә, көпіртіп аламыз көлемін екі еселенгенше дейін жақсылап араластырып аламыз одан кейін ұнды шетінен салып ұнның құрамына айтпақшы кішкене разрыхлитель салдым бір қасық барлығын жақсылап араластырып тестосын дайындап аламыз мінекей осындай бізде тесто шығады оны қызып тұрған пешке духовкаға осылай пергаменттің үстіне қасықтап салып печенкаларын пісіріп алатын боламыз және 15 минутта пісіп шығады ал кремін дайындайтын болсақ бөлме температурасындағы сары майға қаймағымызды салып оның үстіне қан ұнтағын салып үшеуін араластырып жақсылап бір келті осындай масса дайындап аламыз өте дәмді крем болып шығады печеньеларыміз піскен кезде жұп жұмсақ болады да шамалы тұрғаннан кейін шамалы қырап қалады ештеңе етпейді оны кремге біз малып аламыз да осылай қажетті ыдысымызға тортты жинайтын боламыз осылай барлығын аунатып жинап шығамыз сіздер қалауларыңызша жинасаңыздар болады және де бір екі сағатқа холодильникке бетін жауып алып қоямыз сол кезде печеньенің бойына кремдер сынып, өте жұмсақ әрі дәмді тортымыз дайын болады оның үстіне қалауларыңызша сәндесеңіздер болады мен осылай шоколадты ертіп сәндедім достар рецепттерім ұнап жатса лайк басып каналыма міндетті түрде тіркеліп қойыңыздар Бұйырса ертең рогаликтің немесе булочкидің рецептін салатын боламын және күн сайынғы менің жаңа рецепттерімді жіберіп алмау үшін қоңыраушаны да басып қойыңыздар назарларыңызға рахмет келесі тәтті рецепттерде кездескенше айтпақшы достар сіздерде осы тортты міндетті түрде жасап көріңіздер өте дәмді болып шығады ұнайтынына сенімдімін